Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli qazaq eli, qaldaringiz qalay? Men Bayboulat Kumbolat. Bugungi bo'lgan jarayondan naqtli sizlarga aytib kelsin deb edim. Biz jang'ig'ini polisiya bo'limidan uyga kelib, bir-ikki kishini choyimizni ichib, esimizni jinab olib, osı efirga chiqib bugün bo'lgan jarayonda ayta ketdi, jon ko'rdik. Bugün ya'ni 1-shilda tongi soat 8 mo'lcherinda annam bilan qo'ng'iroq qildi. Balam bugün uyga kel. Жет күн қамал шыққаннан кейін үйге келіп әкенің қасында болып нақтылы жағдайыңды айтпадың, әкең алаңдауда. Үйге келіп кетші. Деп айтып еді. Кешіңіздер мен мына telefonumun kişine bir nesini jasap jatırdım. Sodan keyin men anama bet qolumdu joop tez arada baratımdı aittim. Sodan keyin dereu bet qolumdu joop üyden jedeldetip äke şejemnin qasına barayın dedim. Содан естігін алына шыққан заман маған өзіміздің Қазақстанның сыртқы істер министрінің өкілдігінен хабарлама келді. Байболат Кумбулат осы өткен маусым айының 23-ші күні Қазақстанның сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары мен Қытайдың сыртқы істер министрінің бірінші орынбасарлары кездесті. Осы сіздердің мәселені, сіздердің жағдайды жедел шешу жолын талқылады, келіссөздер өткізілді. Соны сізге айтып қояйын дегем. Біз енді сіздің бауырыңыздың жалпы осы туған туысқандарыңызды жүрген адамдардың туысқандары енді тез арада Қазақстанға елге келеді деген үміттеміз деп бір жақсы хабарды айтты. Осы хабарды ести салуменен мен тіпті де қатты қуанып, жеделдетіп көлігіме қаратай бара жаттым. Кешіңіздер, менің даусым негізі жақсы естіліп тұрмас сіздерге. Бір белгі беріп қойсаңыздар. Естіліп тұр екен. Содан жеделдетіп өзімнің есігімнің алдындағы күнделікті жүргізіп жүрген автокөлігіме қаратай тездетіп бара жатыр едім. Белгісіз бір бөтен автокөліктен екі азамат шықты. Біреуісінің бойы ұзын, басында кепкесі бар және бетінде бетперде бар, түрі анық көрінбейді. Екіншісі де қарапайым бұқаралық киімдегі, ешқандай үстінде формасы жоқ. Екеуісі маған қаратай жедел басып келе жатты. Мен бірден қатты сезіктендім. Енді өздеріңізге белгілі, қазіргі кездегі жалпы менің және мен сияқты туған туысқандарын іздеп жүрген кісілердің жағдайы өте қиын. Себебі біз мынау Қытай деген біздің туған туысқандарымызды жазықсыз түрмеде, концлагерьде, үй қамауда ұстап отырған осы бір геноцид жасап жатқан елменен күресіп жүрміз. Сондықтан кез келген уақытта сол Қытай үкіметі жағынан бізге қандай да бір қасамдар ұйымдастырылуы мүмкін деп күтінеміз. Мен бірден ойға кеттім. Бір бандиттар келіп мені қазір ұстап бір жаққа алып кететін болуы мүмкін деп мен де жедел жүрдім де
дереу ұялы телефонымның бейне жазбасын қостым, UVD камерасын. Сөйтіп енді сол келе жатқан адамдарды түсіре бастағанымда бірден жүгіріп келіп екеуі де менің қолымдағы телефоныма жармасып, телефонымды тартып алды. Және олар маған түсініксіз бір шетел тілменен тез-тез сөйлеп, мені сүйрелей бастады. Енді кешіріңіздер, шетел тілі дегенде ресей тілінде, орыс тілінде. Және ол мен күнделікті тұрмыста естіп жүрген сөздер емес, тез-тез бір сөздерді айтты да мені сүйрей жөнелді. Мен оларға, сендер кімсіңдер? Неге сендер мені сүйреп бара жатырсыңдар? Нақтылысын айтыңдар деп едім, олар жаңағы шетел тіліндегі маған түсініксіз сөздерін тағы да қайталап, мені тіптере сүйрей бастады. Мен дереу оларға аяғымды жерге тіреп жаңағы сүйреп жүрмей қойдым, және мен айқайладым. Жаңағы құтқарыңдар деп. Себебі қандай да бір жасырын біреулер мені ұрлап кететін болса, бір болмаса біреудің көзіне түсіп қалса, кім алып кетті, қайда алып кетті, қандай көлік алып кетті, бір сурет немесе бір видеоға түсіріп қалса деген өзім үмітім болды. Себебі менің қолымдағы телефон сол жаңағы екі бандит тәрізді адамдар жағынан тартып алынды, тоналып алынды қолымдағы телефон. Содан кейін, шамалы уақыттан кейін, үстінде полицейдің формасы бар. Жігіт келіп, ол да менің қолымнан жармасып, қолымды артқа қайырып, ол да жаңағы екі бандитқа ұқсайтын жігіттермен бірге сүйрей бастады. Мен оған, сен кімсің, полиция мысың? Егер нақтылы полиция болсаң, маған қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз деп талап етіп едім. Жоқ, менің қызметтік куәлігім полиция бөлімшесінде қалып қалды деді. Бұл маған тіпті қатты күмән тудырды. Себебі кез келген қызмет үстіндегі полицейлер, олар өздерінің қызметтік куәлігін алып жүруге міндетті, және қандай да бір азаматтарменен жаңағы сөйлескен кезде олар бірінші өзінің қай полиция мекемесінен келіп тұрғанын, аты жөнін кім екенін айтып, қызметтік полиция жұмыс куәлігін көрсетіп, одан кейін ары қаратай мән жайды түсіндіреді. Ал бұл полицияның киімін киіп алған белгісіз адамның менің полициялық құжатым жоқ, ол жұмыста қалып қалды дегені маған тіпті де үрей үстіне үрей туғызды. Содан бұлар мені сүйрегеннен сүйреп отырып, өзімнің тұрып жатқан жаңағы көпқабатты үйдің алдындағы жол бойында тұрған бір белгісіз қара көк автокөлікке отырғызбақшы болды. Мен бар күшіменен аяғымды бағанағы автокөліктің қырына тіреп айқайладым. Полиция мені қайда апарасыңдар деп жаңағы полиция, енді сол кездегі мен өте жаңағы жіті жағдайда болғаныма байланысты, мен тек қана полиция деп айқайлай бердім. Себебі ол шын полиция ма, жоқ өтірік полиция ма, бағанағы бандиттардың адамдарыма деген сияқты неше түрлі жаман қорқыныш ойлар болды. Содан кейін жаңағы адамдардың тобы көбейді. Соның арасынша бағанағы басындағы кепкісі бар ұзын бойлы бұқаралық киімдегі жігіт менің қолыма қара кісен салды. Нарушник дейді ғой, білесіздер. Сол кісенді салып қолымды артына қайырды. Мен тіптен қатты күдіктендім. Содан қолыма салған кісенді қатты бұрап қысып, мені сол арқылы күш көрсетіп автокөлікке нығамақшы болды, күштеп отырғызбақшы болды. Мен және айқайладым, қолым ауырып кетті, күш қолданбаңдар, босатыңдар мені деп. Содан бұлар мені автокөлікке темекші болды. Мен отырмай қойдым, және олар мені бірнеше адам қаптап жүріп, сол автокөліктің ішіне жатқызды. Бірден автокөліктің есігінен басым шығып қалады, бірден аяғым шығып қалады. Соның арасынша менің даусымды естіген көршілер. Саламатсыз ба? Мен тікелей эфирдемін, сәлден соң хабарласайыншы, тікелей эфирдемін. Кешіріңіздер.
Содан жаңағы бірден басым шығып қалады, бірден аяғым шығып қалады. Ана автоколдың ішінде бағанағы полиция киімін киген азамат менің қолымды тіпті де анау кісенді бұрап ауыртып жатыр. Енді мен ойладым, ол сол арқылы мені автоколдыққа тиіп алып кетпекші деп. Мен қолымды ауыртпа, бұрама деп жалғасты айқайлай бердім. Оның арасында менің әйелім, үйдегі балдызым және бір кішкене балдызым бар, 13 жастағы қыз бала. Солардың барлығы шығып, қатты қорқып кетті және менің 3 балам, олардың барлығы да шықты. Балаларының барлығы жылап ана жақта қорқып жатыр. Әйелім айқайлап, жылап еңіреп, кеше ғана 7 күнге қамап едіңдер ғой, неге бүгін тағы да сапар жасыңдар? Оның қандай жазығы бар деп шырылдап, айғайлап, маған бар жан танымынан қорған болғысы келді. Сол кезде және де жалғасып полицейлер қаптап кетті. Байқағаным сол полицейлер айқайлап, жылап еңіреп тұрған әйелімді жұлмалап, жұлқылап, және де мені автоколыққа күштеп тимекші болды. Содан бір кезде мені бағанағы белгісіз қара көк түсті автоколықтан шығарып, енді ғана келген патрульдық көлікке тимекші болды. Мен айттым полицейлерге, сендерге не болды? Егер мен туралы қандай да бір ақпарат білгілерің келсе, полиция бөліміне шақырылған кезде маған қоңырау шалмайсыңдар ма? Немесе полиция бөліміне шақырылып қалғанда келмейсіңдер ма? Осы уақытқа шейін бірнеше рет медеу аудандық полиция бөлімі полицияға шақыру қағаздарын берді. Біз дәл уақытында 5-10 минут бұрын барып полиция бөліміне кірген едік. Және бізді қазір очередь келген жоқ, отыра тұрыңыз, күте тұрыңыз деп бізді полиция бөлімінің сыртында көшеге бірнеше сағат бойы күтіп қойған жерлері болды. Біз сол полиция бөлімінің сыртында күтіп талай отырған кезіміз болды. Күні кеше Наурызбай аудандық әкімшілік мені шақырған еді сағат 5-ке. Ол кезде де бардым. Әкімшілік бірнеше рет шақырды. Барлық шақыруларында бардық. Полиция бөлімінде қаншама рет шақырды, бәрінде бардық. Ал егер де мені шын мәнінде полиция бөліміне апаратын болса, неге олар маған қоңырау шалмайды? Неге олар маған полиция бөліміне шақыру қағазын бермейді? Заңды түрде өкітпей, қорқытпай, белгісіз жаңағы бұқаралық киімдегі адамдарын жіберіп біздің есімізді шығарғанша. Сондықтан мен олардан сұрадым, маған полиция бөліміне шақыру қағазын көрсетіңдер, әйтпесе мен бармаймын деп жаңағы патрульдық көлікке де отырмай қойдым. Себебі мен өзімнің заңдық құқығымды қорғағым келді. Біз енді мал емеспіз ғой, көшеде жүрген жерінен белсіздер кеп басып алып кететін. Егер де олар полиция болмай, шынымен де бағанағы Қытай үкіметі жағына ұйымдастырылған жат ниеттегі адамдар болып мені көшеде жүрген жерімнен ұстап алып автоколықтың багажыне басып алып кетсе, кім мені табады, қайдан табады? Оған қандай дәлел бар және мені ұрлап кеткені үшін? Сол үшін мен өзімнің заңдық құқығымды талап етіп, бәрін заңмен істеңдер деп патрульдық көлікке кішкене отырмай қойдым. Артынан олар бірнеше полицейлер күштеп отырғызып мені Наурызбай аудандық полиция бөліміне алып барды. Осы автоколыққа отырғызатынның алдында жаңағы олар отырғызам дейді, мен отырмаймын деймін. Сол кезде мен сұрадым, жарайды, сендер нағыз шын полиция болсаңдар, сендер мені қайда апарасыңдар деп. Олар айтады, Қарасай ауданына апарамыз дейді. Қарасай ауданына. Мен тіпті де күмәндадым сол кезде. Мен Алматының тұрғынымын. Не үшін мен Алматы қаласындағы полиция бөліміне апармайсыңдар? Менің тіпті тұрғылықты жерім ол Наурызбай ауданы. Неге Наурызбай ауданына полиция апармайсыңдар? Не үшін сендер мені Қарасайға апарасыңдар? Тіпті менде қатты күмән болды. Сөйтіп олар жаңағы полиция бөліміне алып барды. Алып барғаннан кейін аяқ киімім бағанағы бірінші қара сұр автоколықта қалған, ұялы телефоны сол автоколықта қалған, жалаң аяқ патрульдық көлікпенен алып барды, қолымда кісен. Сөйтіп төртінші қабатқа шығарды полиция бөлімінің. Ол жерде мені бір капитан жігіт күтіп алды, атын жазып алған едім, жазып алдым. Жәнібек Жұмабаев деген полиция капитаны. Менің бетіме қарап тұрып маған айтады, төбелесесің ба дейді. Мен түсінбей қалдым. Мен айттым, полиция не айтып тұрсыз дедім.
Төбелесесің ба деген сөзді мен қалай түсінейін дедім. Не үшін олай сұрақ қойып тұрсыз дедім. Менің сізбен төбелесу ойым мүлдем жоқ. Сіздер мен алып келдіңіз ғой позиция бөліміне. Не айтасыз айтсаңшы дедім. Одан ол мен қолымдағы кісенімді шешіп, өзінің кабинетіне отырғызды. Қолыма қарасам, мына жақтың барлығы қатты. Енді мына жақта сізге тікелей эфирде көрінбейтін шығар. Қолым қатты кісен буынап кеткен, терілерінің барлығы сыпырып қалған, белгілі бір бөлім жерлерінің. Содан кейін мен айттым, маған қазір сіздер жедел жәрдемді шақырыңыздаршы. Я мені әбден алысып, жүрегімде қатты соғып кеткен, басымда қатты лықылдап ауырып тұр. Мен айттым, мен өзімді өте қатты жайсыз сеніп тұрмын. Маған жедел жәрдем шақырыңыздар. Олар айтады, бұл жерге жедел жәрдем келмейді дейді. Мен айтам, қалай келмейді? Мен өзімді қатты жайсыздан тұрмын. Неге сіздер шақырмайсыздар? Я сіздер тергеу жұмыстарын жүргізе беріңіздер. А қосымша жедел жәрдем келіп, менің жағдайымды көріп, маған бірінші көмегін көрсетсін. Мен қазір өзімді қатты жайсыздан тұрмын. Жоқ, болмайды деді. Тағы айттым, тағы болмайды деді. Тағы айттым, тағы болмайды. Бағанағы Жәнібек Жұмабаев деген полиция капитанына 10 рет айттым. 10-ші рет айтқан кезде жарайды қазір бастыққа хабарласып көрейін дейді. Мен айттым, жарайды. Не қып бағана бері бастыққа хабарласпайсың? Қазір бастыққа айтайын деп отыр тағы да. Ана телефоннан WhatsApp болу керек, бір бағдарламаға қарап, өлең тыңдап отыр. Мен айтам, сіз бастыққа айтайын деп өлең тыңдап отырсыз ғой. Болсаңызшы, сіз менің жаным қиналып бара жатыр. Содан әрең зорға бастығы арқылы жедел жәрдем шақырғыздым. Иә, жедел жәрдем келді. Одан кейін бағанағы полицияның бөлімінен келесі бөлімге ауыстырылды. Ол жерде Наурызбай аудандық полиция басқармасының бірінші бастығы Ақан фамилиясының есімінен шығып қалды. Сол кісі болды. Ол кісіге ол кісімен сұхбат болды. Жалпы менің жағдайымның бәрін сұрады. Шамамен бір жарым сағат бойы мен ол кісіге өзімнің тарихымды айттым. Қалай басталды, не істеп жүрмін, не істеп жатырмын, тағы да не істемекшімін. Бәрін айтып түсіндірдім, ол кісі өте мұқияттылықпен тыңдады. Және сол кезде полиция бөліміне Наурызбай, отыра беріңіз, Наурызбай аудандық әкімдігінің орынбасары Мирас деген жігіт келді. Наурызбай аудандық прокуратурадан Нұрсұлтан деген жігіт келді. Және сонымен қатар бір-екі полициялар болды. Бәрінің көзінше нақтылы болып жатқан жағдайларды айттым. Сол кезде жедел жәрдем келді, бәрін қарап, нақтылы болған жағдайды көрді. Жүрек қағысымды, қан қысымымды бәрін өлшеді. Температура 37.1 екен, сәл жоғарылау. Жүрегіңіз қалыпты, қан қысымыңызда қалыпты екен деді. Қатты мен енді терлеп кеттім, қолыма қағаздарын беріп, кішкене тынығып алыңыз деді. Арғаптай соны су берді деген сияқты, біраз тынығып алдым. Содан отырдық сонда полиция бөлімінде. Біреу келеді, біреу шығады, біреу келеді, біреу шығады. Одан тағы біреусі келіп, сұраулар сұрайды. Тағы біреусі келеді. Одан түс ауа Мәулен деген полиция департаментіне біреу келді. Ол келе салып бірден маған айтады, сен неге полицияға бағынбайсың? Полицияға бағынбай жатқанда полицияның күштеп алып кетуге толығымен мүмкіншілігі құқығы бар деп. Мен айтам, сендердің полицияларыңның мені ұстауға келмегенін қайдан білем? Мен екі бандитті көрдім. Ешбір үстінде полицияның формасы жоқ және шетел тілінде сөйлейтін. Сен білдің ғой дедім. Мен қалай білем? Олар маған келіп айтты ма, мен полициямын, мынау менің қызметтік куәлігім? Жоқ, ондай ешнәрсе жоқ. Бағана басында айтқанымды енді қайта айтпай қояйын.
қайталап уақыттарыңызды алып сағат бір жерге барып қалды ұйықтап отырсыздар. Анан айтты, мынан айтты, мен нақтылы болған жағдайдың бәрін айттым. Ең соңында айтатын маған, сендер енді мынау жаңағы өздерінің наразылықтарыңды заңды түрде істемейсіңдер ма? Мынау Алматы қаласында заңмен белгіленген орындар бар, рұқсат етілген. Сол жаққа неге бармайсыңдар дейді. Мен айттым, мына сұрақты жақсы қойдың. Дәл осы сұрақ бойынша мен өзім екі рет Алматы қаласының қала бастығы Бақытжан Сағынтаев мырзаның атына екі рет өтініш жазғам. Алматы қаласындағы Сарыарқа кинотеатрының артындағы саябақта өзімнің бір кісілік жаңағы ойымды айтып, інімді іздеу туралы мәлімет бергім келеді. Осыған рұқсат беріңіз деп. Өкінішке орай берілген жоқ. Енді мен қайда барамын, қайда айтамын? Соларды айттым. Содан кейін қазір келіп шығып кетті. Одан кейін сағат 2 мөлшерінде түскі астың уақыты болды. Шамасы мен үйден шайда ішінесе ішпей шығам. Себебі әкешемнің қасына барып, асықпай сол кісілермен бірлікте шай ішейін деп. Қарным қатты аш кеткен болу керек. Ол кісілерде түскі обед тамақ уақытысын болатынын айтып, бәріміз бірлікте тамақ ішейік деп тамақ алып келді. Енді сол түскі асына рахмет. Әрине енді астан ұлы емеспіз, бәрімізде бірлікте тамақтандық. Жаңағы полиция басқармасының басшылықтарымен бірлікте. Одан кейін отырмыз, кеш болды. Одан бір кезде менің анамның келгенін айтты және анаңыздың қасына барып айтыңыз, анаңыз сізді қатты іздеп жатыр деп. Одан анама барып, анаммен кездестім, сөйсем, анамды да үйден барып алып кетті полициялар. Анам мені күтіп отырған үйде, күтіп отырған, одан мен келмегеннен кейін есік алдына шыққан болса, таксимен болса да барайын баламның үйіне деп. Сол есік алдына шыққан кезінде полициялар анамды да алып кеткен. Анамды ұстап әкеліп, полицияға, басқармасына сол сағат 8:30-дан кейін болу керек, 9-ға таяу. Сол кезден бастап, анамды да бағана түнгі сағат 9-ға дейін сол полиция бөлімінде ұстады. Одан анамның қасында біраз болдым, кейін қайта басқа жаққа алып кетті. Одан күні бойы тағы да отырдық, тағы да жаңағы сұрақтар басталды, неше түрлі адамдар келіп. Соныменен кешкі сағат мөлшермен 7 болу керек. Сол кезде мен отырған полиция бөліміне анамды алып келді. Себебі анам 8-ді алып келді. 8-ді ме? 8-ді. Анам қатты мазасыздан 8-ден 20 өткенде айтты. Мен туралы қатты байымдаған болу керек. Балам қайда? Сендер өтірік айтасыңдар, баламды жақ алып кеткен шығарсыңдар деп. Одан адам мен қасыма келді, анама өзімнің жағдайымның дұрыс екенін, аман есен екенімді айтып, анам екеуміз бірге отырдық. Сол кезде ғана білдім, менің әйелімді де олар алып кетті. Кейін әйелім мені жолыққан кезде бәрін білдім. Мені полиция бөліміне апарғаннан кейін полицейлер үйге келгенде бір сағат бойы есік қаққан. Әйелім есік ашпаған. Ең соңында сіз жүріңіз, біз сізді полиция бөлімшесіне апарып, күйеуіңізді қолыңызға табыстаймыз деп әйелімді алдап, есікті ашқызып алғанда әйелімді және әйелімнің інісіменен 13 жасар сіңілісін қолдарындағы телефондармен бірге полиция бөліміне алып барған. Және полиция бөліміне барғаннан кейін сол полиция бөлімінің ішінде Мәулен деген есек әйелімді қылқындырып, ал айғайла, сені ешкім бұл жерде құтқара алмайды деп әйелімді әбден ұрып соққан. Мен ол Мәулен дегенді полиция деп айтуға аузым бармайды. Себебі тек қана есектер ғана әйел адамға қол жұмсайды. Өткенде ғана айтан деген есек Халида анамыздың жатырынан тепкен. Ол есектің тепкіштігі соншама менің ішімнен де талай рет тепкен. Сол жаңағы мешіттің алдында бізді заңсыз ұстаған кезінде. Ал бүгін дәл сол сияқты тағы бір есек пайда болды полиция бөлімінде.
ол десек, Мәулен деген десек. Егер осы тікелей эфирді көріп отырған болсаң, Мәулен десе саған айтарым. Сен үйіңде қатыныңды қалай ұрсаң, ол сенің өз ісің. Ал біреудің қатынын кеңірдегінен сығып, бүтіл өн бойын жаралап, күш көрсететіндей, не әкенің ақысы бар? Менің әйелімді бүтіл өн бойын жаралап, 8 жеріне із қалдырған. Кеңірдегінен сыққан. Жоқ, сені жаңағы полиция бөлімінде кеңірдегінен сықты ғой. Жарайды. Ол Мәуленді қандай қысым жасаған әйелім қазір өзі айтады. Және мені полиция көлігіне отырғызу барысында тағы бір полиция формасындағы тағы бір есек болған. Полицейдің формасын киген есек. Ол да әйелімді әбден тепкілеген осы есіктің алдында. Мен ол есектерді полиция деп айтқым келмейді. Себебі бес қол бірдей емес. Полицейдің ішінде де адам сияқты заңға адал қызмет ететін, халқына адал қызмет ететін полициялар да бар. Есектер де бар. Ол есектерді біз полиция деп айта алмаймыз. Себебі ол сондай есек. Полиция бөліміне алдап алып барып менің әйелімді. Соншама үш қолданатын не болды? Және кәмелет жасына тола қоймаған 13 жасар сәби қыздың қолынан бұрап тұрып, телефонын тартып алып, жаңағы Мәулен деген есек тартып алыпты. Мына телефонның паролын аш деп қызға қысым жасаған. 13 жасар кәмелеттік жасқа тола қоймаған сәби қызға. Осы орайда мен еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзадан сіз осы жақында ғана қол қойған мынау полицейлер жағынан тұтқындалған, ұсталған адамдарды ұрып соғып қорламау деген тармақ бойынша осы менің әйелімнің кеңірдегінен сығып тәніне жарақат салған және менің сол 13 жасқа енді толған сәби кәмелет жасында толмаған сәби қызды қолынан бұрап тұрып зорлықты түрде телефонның паролын ашқызған және телефонның ішіндегі түсірген видеоларды зорлықты түрде өшіріп тастаған полиция деп айтуға жарамайтын есектердің жазасын беруіңізді сұраймын. Осы уақытқа шейін бірнеше рет полиция бөліміне бардық. Шақыру менен, немесе қоңырау шалу менен. Ал бүгін не үшін соншалықты шоу қылып, бандиттік жолменен мені ұстап кетеді. Барын талап кетеді не үшін? Мен түсінбедім. Ол аз болғанда анамды не үшін алып кетеді? Әйелімменен екі балдызыма не үшін қысым көрсетеді? Полиция бөліміне алып барып алып. Түнгі сағат 11:30 болып қалған екен. Мен енді көп сөйлемей қояйын. Ана, сіз өзіңіз қысқартып айтып жүрсеңіз бүгінгі жағдай туралы. Бүгін мен сағат 8-де балама звондадым, кел деп. 8:30-ға, мен қазір барам міне, қазір деп айтты. 8:30-дан өткен уақытында кемегеннен кейін мен өзім барайын деп шештім дағы. Далаға шықтым. Далаға шыққанымда бір бала жетіп келді дағы, ой, қайда барасыз деді, балама барам дедім. Мен такси ұстағанша ол звондады біреуге. Звондап еді, бірден полиция жетіп келді. Мен такси тосып тұрған кезімде. Сонымен үш полиция, көкшіл қоңыр, түсті машина,
nömirin çalıma jazdırttı men çalım ne qıldı meğan men süzökke süreyin istedim telefonuma talasıp ayağım bir yerde kaldı telefonumdu bermey koydum son menin jür balana onda aparamız dedi alıp geldi men de koluna jetektep kırgızdırttı bırak endi bulay urup soqqan joq kolumdan alıp tüstap alıp kırdı son men alıp geldi Saat 8'den ötken vaktinde kegen adam mineki saat 9'a tayau. 9'dan asa çıktı. 9'dan tayau sağın bardım koy men. Men balamdı jiberim, men körgen, estip jatasındar balama dep jılap eñirep edim. Birok da tüstön keyin balamdı alıp kep körsöttüm. Mine aman sau balam dedi. Onun keyin tağı oturdum oturdum. Men kança wagıt ustaysın, men nemineke jibermeysindir. Men ne kılmışım bar? Kılmışım olsa ayt. Ne kılmışsın bar desem, yok hiç kılmışsın yok. Kazır, kazır değil, kazır beni düzret kazır aittim bakan. Düzret kazır aittim. Son bir vakta sonra tozga tayo balamı alıp geldi. Bir vakta yeni çıksak, kelimde çıktı, kelimde buna kolları bari koygala. Bu ne degen sumduk buna, polisler ne istep jür bu? Bu adam korkayma, yok adamda soydu, kök otup, ustayma. Көрсөтчү мен берге экен. Казус асты көрсөтүп. Бу не деген сумдук жагдай мына? Биз не кылып койдук согуш? Эмне заң буздук биз? Биз эч кандай заң бузганбыз жок. Биз издейбиз, бар жерден сурайбыз, эл басынан да сурайбыз, бар. Мен энди айта албай турмун. Басым ауыртпагына арын келдим үйгө. Киши, мындай эгер жагдайыңыз кишинин нерсе болсо сел демаңыз. Көп нәрсен айта алмай тұрмын мен ішімде тұр айта алмай жатырмын жеткізе алмай жатырмын сендерге кеше демалыс қазір енді әйелім сіздерге өз аузыменен өз басындағы болған жағдайларды айтып өтсін бағанағы полицейдің формасын киіп әйелімді тепкілеп тәніне жарақат салған есекпенен полиция бөліміне апарып алып әйелімді кеңірдегінен сығып қорлық көрсеткен есек туралы өз айтсын балам балам ана үйге барып тұрғызшы жүр мамам жақсы сөйлеп жатыр бағана бағана байболатты таңғы сағат 9-да садикке алып бара жатқанбыз сол кезде байболаттың алып кетіп бара жатқанын көріп қалған көріп қалдық содан кейін мен ол кезде үйде болғанмын әпкем алып бара жатқан балаларды садикке сол жерде байболат қараша түстім негізі үйде қатты ауырып жатыр едім тамағым ауырып сондай температурам көтеріліп үйде қатты ауырып жатқан едім тамағым бітіп қалған сөйлей алмаймын байболатты қараша түстім жыладым шыңғырдым айқайладым байболаттың қолын бұрап шыңғыртып басымен тығып оның аяқ қолдарын бір милиция ұстап аяғын бір милиция ұстап бәрі жабылып машинаға кіргізіп қолымды бұра ма тиіспе қолым ауырды ауа жетпей жатыр дегеніне қараған жоқ өте қатты қинады өте қатты қинады содан кейін байболатты алып кеткеннен кейін байболатты уже басқа машинаға отырғызамыз деп жатқан кезінде мені екі милиция сүйреді сол жерде сүйреп қолымнан мытып бүкіл желкемнен мытып аяғыма дейін теуіп ішімді де тепті солай қатты күш көрсетті сол кезде мына біздің аулада жүрген ары бері жүрген жұмысқа кетіп бара жатқан көзі шалып қалған бір кісілер тоқтап ана милицияға менің арама түсіп сол милицияға қол көтеріп менің арама түсті бірақ ол милиция мені ұрғанда да қатты ұрды мұны қарасаңыздар мына жерде дене жарақаттарын өте көп алдым кеуде жағымда бар өте ұятты жерімде де өте көп сосын кейін жаңағы мына мойындарымда жоқ болды көрді байболат міне көрінді ма иә иә жоқ байболат жаңағыдан да жақсы көрініп тұр міне одан кейін жаңағы кеуделерімде бар іштерімде бар аяғымда бар жамбас жағымда бар өте сондай 7-8 жерімді түгел көгеріп тастады сол жерде бір кісі білмеймін
сол кісі мен арама түсіп, мені құтқарып қалды. Одан кейін мен үйге кірдім. Үйге кіргеннен кейін есіктің сыртында бір сағат бойы есік қағып, бір кісілер тұрды. Сол кезде олар негізі өткенде Байбулатты көшеде ұстап алып кеткен кезде де ол кісілер негізі жүрген сол жерде. Ол кісілер негізі КНБ-нің адамдары. Өздерін таныстырмайды да, просто мен түрлерін танып алғам. Есікті қағып тұрғаннан кейін ашып едім. Сізге өте қатты қуанышты жаңалығымыз бар. Сіз барсаңыз, сізді Байбулаттың қолына салып береміз. Тек сіздің жүргеніңізді қалаймын деген соң мен алдандым. Мен солардың сөзіне сеніп, үйден бір інімен, кішкентай сіңілім бар еді 13 жаста. Сол қызды алып, інімді алып барғанмын. Үшеуміз кіргеннен кейін бізден күштеп телефондарымыз тартып алды. Зданияның ішіне кіргеннен бастап, аяқ аттап бастағаннан бастап. Бірінші этажында, жаңа қолдың оң жағында өздерінің бастықтары отыратын кабинет бар екен. Сол жерге кірген кезде өзін Мәулен есімді деп таныстырды. Ол кісінің менде суреттері бар, видеолары бар. Сол мен жағамнан алып, кәдімгідей қолын тамағына қарай, тамағыма қарай тақап, былай қарай. Ал енді айғайлашы, даусың қаяққа жетер екен, кәні шыңғыр шал, кім естейді екен сені, ал сен не істейсің, не істейді екенсің, кәні айғайлашы, деп өте ұятсыз сөздер айтты. Мен оны қарама қарсысын айттым, өйткені айттым, сен, мен сондай болсам, сен де сондайсың дедім. Ол маған өте жаман сөздермен балағаттады, және мен жағымнан алды, маған күш көрсетті, сен ешкім қорғай алмайды, кәне жылашы, кәне айғайлашы, менің арама ешкім түскен жоқ, сол жерде милицияның бастығы деді. Ол кісі толықтау келген, өте толық, қара, бойы ұзын кісі, сол жердің милицияның бастығы екен, сол кісі де тұрды. Жаңағы КНВ-дан келген Байбулатты жаңағы сүйреп көмектесіп жүрген Қапар деген бір жігіт болған, аты Қамбар немесе Қапар. Бағана Қамбарсың ба десем Қапармын дейді, Қапармын десем Қамбармын дейді. Сол бала болды, одан кейін жаңағы Дархан деген бала болды. Сол Дархан негізі мені үйге келген кезде мен оларға видео түсіріп күтіп алдым. Одан кейін видеоңызды өшіріңізші, өтініш, жекелей сөйлесейікші, мені түсірмеңізші деп мені балконға апарып 20 минут сөйлесті. Сол кезде өте көп деген нәрселер айтып мені алдады. Байбулатта барасыз, сіз тек қана бір қағаз жазып бересіз, болды, содан кейін біз сіздерді бір сағаттың ішінде жібереміз. Негізі олай болған жоқ, сағат 10-нан қамағаннан бастап бізді сағат 9:30-да шығарды. Менің балаларым қараусыз қалды, садиктен алу үшін басқа біреуге хабарластым. Менің өне бойым қатты ауырды, денсаулығым өте сыр берді, скорый шақырдыңдар дедім. Ол менің айтқан өтініштерімнің ешқайсысын орындаған жоқ. Және білмеймін, Байбулат өзі білесіздер, 7-8 күн түрмеде 22-сінен 28-нің аралығына дейін отырып шықты. Сол 29-ында дейін отырды, енді бүгін неге алып кетіп бара жатсыңдар десем, себебін айта алмаймыз дейді. Бірақ өздеріңіз білгендей, мына Қазақстан мемлекеті білмесе де, мына Қытайдан келген кісілердің көбі біледі деп ойлаймын. Бүгін Қазақстанның компартиясы дей ма, партияның құрылған күні дей ма. Қытайдың коммунистік партиясының құрылғанына 100 жылы. Коммунистік партиясының құрылғанына 100 жылдығына байланысты, бүгін консулдың алдына осы кісілерді шығармау туралы негізі бұйрық алған сияқты. Сондықтан бүкіл бұлар бүгін Байбулат негізі консулдың алдына барайын деген жоқ. Негізі бүгін бұлар демалатын күн еді. Байбулатты әкешесі күтіп отыр оны, өйткені әкесі әлі көрген жоқ Байбулат келгелі. Білесіздер, өйткені бүгін ата-анасы шақырған, сол жаққа кетіп бара жатқан еді. Ал енді бүгін негізі 7-8 адамды әр қайсысын үйінің алдынан ұстап кетті. Мынау не деген сұмдық. Және маған барғаннан кейін өте қоқан оқу көрсетті, маған айтты, сендерді ешкім қорғамайды, ешкім қолдамайды, сендердің жүрістерің бекер, сенің балаларың ешқашан мемлекеттік жұмысқа тұра алмайды, сен әлі осы жерде бір кісі бар деді, жасы қазір 60-тан асып кетті деді, бұрын өте оппозициялық аудиторияны жүргізген, мың адам артынан ергізген, сондай бір адам болған, қазір ол қартейді, біз отыр десек отырады, тұр десек тұрады. Байбулаттың да қартейген шағында бір 10-15 жылда қауқары қайтқан жылы деді. Байбулатқа деді, отыр десең отыр қыламыз, отырса опақ, тұрса сопақ қыламыз деді.
көшеге қадам аттап шыққан кезде біз оны қалаған уақытымызда сүйрелеп, мейлі Наурызбайский болсын, мейлі Бостандықский болсын, қай районда тұрады, сол районға сүйрегенімізді кәрлік шағын өтте сондай бір жаман өткіземіз деп маған айтты. Кәрлік шағында ешқандай жақсы өмір сүрмейді деді. Және маған айтты, сен әлі жас екесің, Байболатта жас екен. Сендер мына жүргендерімен ештеме шықпайды. Қазақстан мемлекеті қауқарсыз. Қазақстан мемлекеті ешқашан соғыс аша алмайды. Өйткені біз халықсандымыз, өйткені біз Қытайдан қорқамыз. Біздерге соғыс ашын деп жоқ, иә. Мына жалпы айтты солай. Біз Қытай мемлекеті келіп басып алса да, біз қауқарсыз мемлекетпіз деді. Маған айтты солай. А, дұрыс айтасыңдар, мен де білемін дедім. Мына коронавирус басталған кезде, ауру басталған кезде бәленбай миллион өліп қалған шығар. Қалғаны кемпір шал, жас бала шаға шығар. Конечно, бір 7-6-7 миллион соғысқа қайтып жарасын, әрине дұрыс айтасыңдар дедім. Маған өте, мені не үшін үйден алдап әкеттіңдер, мен үйге жіберіңдер, мен бала шағам бар десем, сен өткенде 22-сінен бастап 25-сіне дейін митингіде жүрдің, сол үшін маған жаңа қол қойдырмақ болды, заставить етті, маған жаз деп тұрып алды. Мен айттым, сол кезде көшеде жүрген тұрған кезімде жаздырмадыңдар ма? Енді боларсыз болып, ояғы сіңіп, Байболат түрмеден шығып келгеннен кейін, еще оның арасында 3 күн өтіп кеткеннен кейін, мені Медеуский РОБД емес, Наурызбайский РОБД мені солай жаңағы жазуға мәжбүрледі. Мен жазбадым, отказ бердім, бірақ ол жерде бізді жаңағы допрос алады, әкімшіліктен келеді деген, әкімшіліктен бір жас қыз жіберген. Ол өз даже біздің историямызбен, біздің Байболаттың историясымен ешқандай таныс емес. Маған аузына келгенін айтты, ол қыз артынан кешірім сұрады, тәте сіз ренжімеңіз деді. Ол қыз айтты маған, бұрынғы шыққан ниеттеріңізден іздеп, бұрын туыстарыңызды іздеуші едіңіз, әзір сіздің неңіз өзгеріпті, жаңағы пиғылдарыңыз дей ма, мен түсінбедім, біздің ешнәрсеміз өзгерген жоқ дедім. Кейін түсінемін ғой, анауына деген жас қыз екен, дұрыс тапрос жасай алған жоқ, дұрыс менен нәрсе ала алған жоқ, маған дұрыс сұрақтар қоя алған жоқ, оны айтып отыру үшін жеке және өзі осы Байболаттың фейсбугына жеке жариялаймын. Бірақ жаңағы суымызды, тамағымызды уақытысында берді, бірақ бізді где-то саңғы сағат 10-нан кешкі сағат 9:30-ға дейін, ол где-то 12 сағаттай бізді ұстап отырды. Сонда бүгін именно Қытайдың үлкен 100 жылдық мерейтойына байланысты солай үйден қой құсап басып әкетіп, және барғаннан кейін менің тамағым бітіп қалған, сөйлей алмаймын, температурамен барып отырмын, сонда да маған скорый шақырмай қойды, денсаулығым сыр беріп жатыр десем оған да қарамай қойды. Біздің мемлекетімізде жаңағы құқық қорғаушы, заң қорғаушы адамның құқығын қорғаушы адамдар дейді, бірақ олар мені өте қатты бүгін қатты соққыға жықты. Менің қазір өте қатты ауырып отырмын, денсаулығым қатты сыр беріп отыр. Әйел ауру, әйелдік жаңағы қалай деп айтсам, мен айттым жаңағы менде әйелдік ауру басым болып тұр, скорый шақырып беріңдерші дедім. Маған сенген жоқ, артынан бір әйел милиция бар екен, соны туалетке шақырып алып болған жағдайды көрсеттім. Ол кісі де маған басын шайқады да, осымен доғарса үйіңе бара ғой, демала ғой, сен деген маған, бірақ енді ең жақсы осы Қытай консулдығына да шықпа дейді. Мен айттым, мен күйеуім шыққан доғармайды, пока інісі шықпайынша ол қоймайды, ол бауырын іздеген қоймайды десем, сіз қойдырыңыз, сіз доғартыңыз, сіз әйелісіз деп маған көптеген нәрселер айтты. Сондықтан Қытайдың жаңағы бүгінгі 100 жылдық мерейтойына байланысты осындай қысым соққыға жыққаны үшін Қасым Жомарт Тоқаевтан, ішкі істер министрі, сыртқы істер министрі, біздің құқық қорғаушы органдардан, бүкіл Европа мемлекетінен, Америка елінен бәрінен көмек сұраймын. Мына нәрсені қолға алып тоқтатпаса, үйден шығып магазинге барудан және көшеде жүруден өте қатты қорқамын, өйткені қысым көбейіп барады. Және бізге жаңағы милицияда отырған кезімізде өте көп деген нәрселер айтты, есімді жиып дұрыстап оны есіме түсіріп айтпасам, өте көп деген нәрселер айтты, мен оны дұрыстап есіме түсірмесем артық айтқым келмейді, солардың тура айтқан сөздерін есіме түсіріп айтамын әлі де. Ал енді мына менің сұрайтыным, менің өтінішім,
bizde kısım kubit barajatır, osu narsen toxtatıp, osu narsenin aldına alıp, mına narsenin doğaruğun memleketimizden kömek sürap oturmın. Sonduktan estiydin kulak bolsa, tıңдайтын кулак болса, осы менің сөзімді тыңдайды, естиді деп ойлаймын. Және мені Мәулен деген жігіт, жаңағы мойнымнан қысқан жігіт, тамағыма ала жүгіріп, кеудесіне ал айғайлашы, сені кім естиді деп мені бір бөлмеге кіргізіп алып, төрт еркек қарап тұрды, маған қатты қысым жасады. Мен өте қатты ауырдым, ол жерде дірілдеп, қалтырап ауырдым. Ал енді көшеде тұрған жерде мені бір милиция өте қатты жыққыға, соққыға алып мені ұрды, соқты. Сол милицияны қазір мен скорый шақыртам, жедел жәрдем шақыртам. Сондықтан тексеріске алып, сол милицияны кешірім сұрасын менен. Мен оны, негізі ол баланы мен сотқа беремін. Негізі бүгін отбасымызда болған жағдай осылай. Біздің бір отбасымыздан анамды, әйелімді, бір ұл балдызымды, бір қыз балдызымды, төрт адамды таңғы сағат 8:30-да мен алып кетті, анамды 9:00-да алып кетті, әйелім менің екі балдызымды сағат 10 шамасында алып кетті. Түнгі сағат 10:00-ға дейін бізді полиция бөлімінде еш себепсіз ұстап отырды. Ең соңында сағат 10:00-ға таяған кезде енді сіздер үйлеріңізге қайта берсеңдер болады дейді. Мен сұрадым. Таңғы сағат 8:30-дан дәл қазірге дейін 12 сағат бойы мен сіздерді күтіп отырмын. Не үшін сіздер мені полиция бөліміне алып келдіңіздер? Айтсаңыздаршы, мен сіздерге жауап берейін де. Десем, жоқ болды, үйіңізге қайта беріңіз дейді. Мен түсінбедім. Не үшін бізді үйден зорлықты күш қолданып полиция бөліміне алып барады? Егер ешқандай себеп болмаса. Және бізді енді сіздер үйлеріңізге қайта беріңіздер дейді. Полиция бөлімі не үшін алып келгенін туралы айтқан жоқ. Және ол туралы бізден еш нәрсе сұраған жоқ. Күні бойы менен сұраған полициялардың сұраулары, сіз не үшін полицияға бағынбадыңыз, не үшін сіз полицияны тыңдамадыңыз, не үшін сіз полицияның бұйрығын орындамадыңыз деді. Мен айтам, полиция екенмен ескептілем ба? Банис сияқты келді де, ешбір үстінде полицияның формасы жоқ. Адамдар мені тапа басталды. Одан әйтеуір полицияның формасын киген біреу келді. Оның өзі қызметтік куәлігін көрсеткен жоқ. Полиция бөлімінде қалып қапты деп менің тіпті де суқаным түшірді. Және Қарасай ауданына алып барамыз деп мандырады. А мен қайдан білемін олардың полиция екенін? Сонда күні бойы сұрағаны, не үшін полицияға бағынбадың? Жоқ, оның алдындағы мәселе қайда? Не үшін мені полиция бөліміне алып келдіңіздер? Қандай себеппен, соны айтсаңыздаршы? Айтпайды. Не үшін полиция бөліміне алып келгенін айтпайды, және негізгі мақсатын айтпайды. Тек қана полицияға неге бағынбайсың? Сіз полицияға бағынбаған жағдайда полиция күш қолдануға толығымен құқылы дейді. Басқа ешнәрсе айтпайды. Сондықтан негізгі айтылатын мәселенің барлығы айтылды. Бұл жерде мен жаңа полиция бөлімінен келгеннен кейін білдім. Бүгін сол Қытайдың консулдығына шығып жүрген адамдардың көп санысын үйлеріне барып, есік алдына шыққан жерінен полиция бөліміне алып кеп қамапты. Соған қарағанда мен түсінгенім, бүгін 1 шілде Қытай Коммунистік партиясының сонау 1921 жылы құрылған Қытайдың Коммунистік партиясының бүгін 100 жыл толған күн екен. Соның құрметіне бізді полиция бөліміне ұстап апарып, таңғы сағат 8:30-нан түнгі сағат 10:00-ға дейін ұстапты. 12:30 сағат. Мүмкін мен енді ойлап жатырмын. Бұл біздің полицейлердің Қытай Коммунистік партиясының құрылғандығының 100 жылдығына жасаған бір сыйлығы шығар деп. Солай түсініп отырмын. Өйткені басқаша түсінуге мүмкіндік жоқ.
Сондықтан құрметті полицейлер, сіздердің да жасаған сыйлықтарыңыз түбі қайырлы болсын. Әйел адамға қол жұмсап, әйелімді қорлаған бағанағы полиция киімін киген полиция және полиция киімін кимеген полиция бөлімінің ішінде әйелімді қорлаған Мәулен деген екі есекке айтарым. Сендер заң алдында осы бегіна ешбір қылмысы жоқ адамдарды қорлағандарың үшін жауап бересіңдер. Мен сенемін, Қазақстан үкіметі ол әр азаматтың заңды құқығын толығымен қорғайды. Және сен екеуіңді заң алдында жауапкершілікке тарту арқылы осын дәлелдейді. Сондықтан мен Қазақстан Республикасының Президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза, осы іске сіз ықпал етіңізші. Осы уақытқа дейін Халида анамыздың жатырынан тепкен айтан деген Алматы қалалық полиция, жергілікті полиция басқармасының қызметкері ол мойындаған жоқ. Және оның сол полицияның үстінен өзіндік қауіпсіз басқару орнына жазылған, ОСБ-ға жазылған. Арыздың жауабында бұндай іс анықталмады деп келіпті. Ал енді менің әйелімді қорлаған жаңағы екі полиция тағда осындай іс анықталмады деп жылы жауап қойғаны дұрыс емес. Сол себепті сіз ықпал етіңіз, осы полицейлердің үстінен қарайтын қауіпсіздік басқару басқармаларынан сұрайтыным, осы екі полицияның заңды жауапкершілікке тартуларыңызды сұраймын. Және де осы орайда біздің құқық қорғау орындарына айтатыным, мен әрқашанда сіздердің шақыруларыңызға ұялы телефонмен немесе қағаз күйіндегі шақыруларыңызға кез келген уақытта шақырсаңыздар, кез келген уақытта баруға дайынмын. Осы уақытқа шейін де барғанмын. Мен бір қашып жүрген қылмыскер емеспін. Сол себепті, егер де менен қандай бір мәселе туралы білмекші болсаңыздар, қандай да бір ақпарат сұрағыларыңыз келсе, кез келген уақытта менің телефоным 24 сағат бойы қосулы. Қоңырау шалыңыздар, өзім ақ келемін. Бүкіл елді шулатып, халықты шулатып, Қазақстанның полицейлерін бүкіл әлемде масқара жасап, бұндай қолдан шу шығарудың түк қажеті жоқ. Бәрімізде саналы адамбыз. Бір қоңырау шалсаңыздар жетіп келемін. Немесе шақыру қағаз жіберіңіздер, телефоны WhatsApp-ына жібере салыңыздар. Аллаға шүкір, дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Құрметті отандастар, барлықтарыңызға рахмет. Қолдап қуатып жатқандарыңызға міне 208 адам көріп отыр екенсіздер. Жалғап таратып қойыңыздар. Және де қоса кетерім, сол бүгінгі күні таңертең полициялармен күштеп автокөлікке отырғызу барысында менің даусымды естіп, әйелімнің зарылдаған даусын естіп, көршілеріміз және өтіп кетіп жатқан адамдар өз қолыштарын беріп көмектескісі келіп полицейлерді әйелімді ұрып жатқан жерден ажыратқан екен. Сол адамдардың бірнешеуін осы Наурыз аудандық полиция басқармасына алып келіп тергеуге алыпты. Ол кісілердің қандай қылмысы бар? Ол кісілер бізге көрші болғанына жазықты ма? Және қойыңдар, сендердің де әйелдерің бар шығар, аналарың, қарындастарың бар шығар, әйел кісіге қол жұмсамаңдар деп айтқанына жазықты ма? Сондықтан осындай жөнсіз қудалау
жасағандарыңызды доғарыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Мен осымен тікелей эфирімді аяқтайын. Аман сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Барлықтарыңызға қайырлы түн. Рахмет, сау болыңыздар. Сол бүгінгі жағдайдан сіздерге бір хабарын беріп, көңілдеріңізді тыныштандырып қояйын деген ойым болды. Себебі мен білем, сіздер біз үшін алаңдап, уайымдап, асыға біздің хабарымызды күттіңіздер. Барлықтарыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.